Қаладағы аялдамалар жаңартылып, жер 20 жылға жалға беріледі. Тек күту алаңы емес, бір бөлігі сауда павильоны болады. Осылайша 300-ге жуық бизнес өкілі кәсібін дөңгелетуге мүмкіндік алды. Алайда жалғалатындар арнайы техникалық шарттарды орындауы тиіс. Оларға қойылатын талап қандай? Тұрғындар сұранысы ескерілеме. Гүлнар Жолжанованың бейнесюжетінде. Жаңа аялдаманың биіктігі 4, ұзындығы 14 метр, дизайны бір типтік, қаңқасы дайын. Қалған инфрақұрылымын кәсіпкерлер өздері жасап алуы тиіс. Талап бойынша павильондар жылы автобус күтуге ыңғайлы болуы қажет. Мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған орын электронды табло міндеттеледі. Қазір қалада 700-ден астам аялдама болса, автобус тоқтайтын 300-ге жуық орында күту алаңы қарастырылмаған. Одним из условий предприниматель, который выиграет данный конкурс. Аялдамаларды жалға беруге конкурс жариялап отырмыз. Наурыз айында байқау шарты бойынша кәсіпкерлер павильон орнату және жабдықтау жұмыстарын осы жылдың шілде айында аяқтауы тиіс. Жер ұзақ мерзімге жалға беріледі. Алайда павильондар барлық аялдамада қарастырылмайды. Бір лотта 3 аялдама бар. Бірінде сауда-саттық жасауға болады. Екіншісі жылы орын, үшіншісі ашық аспан астында автобус күтуге арналған. Жаңа аялдамаларға бюджеттен қаржы бөлінбейді. Айтып өткеніміздей, кәсіпкерлердің күші тартылады. Сондықтан олар сауда нүктелерінің бағытын кез келген уақытта өзгерте алады. Самса бересіз бе етпен? Рахмет. Жылы аялдамалардың көбісінде кәсіпкерлер тамақтану, азық түлік және гүл сататын орындар ашқан. Бүгінде бұл табысты бизнес көзіне айналуда. Алайда тұрғындарға тағы не қажет өздерінен сұрап көрейік. Тұрғындарға жылы аялдама керек. Болды. Дүкендердің орнына жылы аялдама керек. Дүкен енді, мына дүкендер бар ғой, айнала бәрі дүкеннен алады. Ну, лучше, конечно, продукты. Чем цветы. Цветов хватает. Дәріхана көп қой, аптеканда да бар, мына жағында да бар. Дәріхана толтыра берген не болады ол? Ал не керек баспай? Мен ойлаған жоқпын. Киоскі бар, газет сатып жатыр. Мына жерде мына бәрі бар. Бәрі бар сияқты. Негізінен аялдамалардағы павильондар шағын және орта бизнесті дамытуға, жергілікті кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған. Қыста жылы, жазда салқын күту орнында тұрғындар жергілікті тауар өндірушілердің өнімдерін қолжетімді бағамен сатып ала алады. Гүлнара Жолжанова, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.